Ассаламу алейкум достар. Осы видеода біз 2016 жылғы Microsoft Word бағдарламасының негіздерін оқытатын курсқа жалпылама шолу жасаймыз. Байқап отқандай курсымыз 4 бөліктен тұрады. Оның бірінші бөлігі интерфейс деп аталады. Бұл бөлімде біз бағдарламаның жалпы интерфейсіне шолу жасаймыз. Қалташалармен, яғни вкладкалармен танысамыз. Құжаттағы навигация түрлерімен танысамыз. Құжатты қарау режимдерін білеміз. Жылдам қолдану панель деген не екенін үйренетін боламыз. Келесі бөлімімізде алғашқы қадам деп аталады, яғни біз бағдарламаны қолданудағы алғашқы қадамымызды бастаймыз. Ол келесі бөліктерден тұрады. Біріншісі жұмысты бастау, яғни құжатты құру, мәтінді жазу, құжатты сақтау және құжатты OneDrive-ке сақтау, құжатты ашу, құжатты сақтау жолдары және жақында ашылған құжаттар. Келесі бөлім мәтінді өңдеу негіздері, мәтінді ерекшелеу, мәтінді өшіру, болдырмау, қайтару, қайталау пәрмендері, шегіністер, символдарды қосу, көшіру, енгізу, кесіп алу пәрмендері, алмасу буфері деген не екенін үйренетін боламыз. Мәтінді форматты ескере отырып енгізуді үйренетін боламыз. Келесі тізімдер, жалпы тізімдермен қалай жұмыс істеу керек екенін үйренеміз. Кейін енгізулер. Яғни парақшаны, кестені, суретті немесе басқа да объектілерді енгізуді үйренеміз. Келесі бөлімімізде форматтау деп аталады. Форматтаудың өзін екіге бөліп қарастырамыз. Ол мәтінді форматтау, яғни мәтінге қатысты бүкіл өзгерістер, шрифт, регистр, ерекшелеу, түсін өзгерту, тағысын тағы. Келесісі бізде абзацты форматтау, абзацты түзеу, шегіністерді реттеу, абзац аралық шегіністер, жол аралық шегіністер, абзац фоны, абзац шекарасы, үлгі бойынша форматтау. Келесі бөлік бізде баптаулар. Бұл бөлімде біз парақшаның баптаулары мен басылымды қарастыратын боламыз. Яғни дайындаған құжатымызды басылымға шығармас бұрын не нәрсені ескеруіміз керек? Ол парақшаның өлшемі, орналасуы, тағысын тағы. Және де құжатымыз ойдағыдай басылып шығу үшін не нәрсені ескеруіміз керек екенін үйренетін боламыз. Жалпылама шолу осы, тек ескертетін бір жағдай бар. Курсты барынша қазақ тілінде өткізу үшін кейбір терминдерді өздігімнен аударуға тура келді. Олар алғашқыда ерсі немесе түсініксіз болып көрінуі мүмкін. Сондықтан кейбір қазақша терминдер түсініксіз болып қалуы мүмкін болғандықтан орысшасын толықтырып айтып отыратын кезеңдер болады.